Егіншілікті ауылының тұрғыны Ақылбек Тарбай. Менің ұлым Ақылбекұлы Жарас бүгін қыстаудан Үшбұлақтың тауының басына жылқыға кеткен. Жылқыны іздеп жүріп, аты болдырып, сол жерде далада қалып қалды. Содан маған сағат 5:30 кезінде звондады. Папа, мына жерден атым болдырып қалды, боран соғып тұр, мен қайда барарымды білмей тұрмын, уже қай жер екенін уже бағытынан шатыс қалдым деді. Содан сразу мен жан-жаққа звондап етіп, мына ауданнан өрт сөндірушінің жігіттері, ауылымыздың әкімі, ауылымыздың участковойы бәрі қаптап жұмылып, баламызды аман есен барып тауып алдық. Соған мына жігіттерге айтарым көп-көп рахмет, алғысым шексіз. Қайда жүрсе аман болсын, бала шағасының қызығын көрсін. Не деймін енді, рахметтен басқа алғысымды басқа айтарым жоқ. Азаматтардың арқасы деп ойлаймын. Молодец, қайда жүрсе аман болсын.